Алтарыңызды қайырлы күн. Бүгін бізде жаңа YouTube проект. Бүгін біз 2019 жылы қорытындылайтын боламыз. Сонымен қандай телефон жақсы өтіп жатыр. Сол үшін бүгін біз Сулпак дүкеніне келдік. Осы жерде Сулпак дүкенінде қызметкер менеджерлердің өзі айтады, қай телефон өтіп жатыр. Біз соған байланысты қандай телефон алған дұрыс, алмаған дұрыс, соғанда біз өзіміздің де проектіміздер тағы бір нәрсе. В общем, бұл кісілер өздерінің товарларын пиқайты дейді ме, или шынайы клиентке кәдімгідей көмектесе ме, жалпы клиенттерін ойлай ма, или өздерін ойлай ма, соны анықтайтын боламыз. Сонымен мінекей бүгін Сулпак дүкеніне келдік, разрешение алдық. Енді сонымен бүгінгі блогымызды бастайық. Мінекей Samsung бар. Жоқ, экран көрмей тұр. Қайсы? Экран көрмей тұр ма? Неге қараңғы слишком? Яркость жоқ қой, братан. Яркость көбейтсең болды. Мүмкін мен очкидан шығар. Именно Samsung A50, он более бюджетный вариант. Они стоили 129, сейчас 119, потом сейчас 99, 109 стоит, да. Есть еще Xiaomi P30 Lite. У них тоже более бюджетный вариант, 99 стоит, аналог его. Там 128 встроена память, оперативка 4, 8-ядерным процессором. Здесь тоже 8-ядерный процессор, 64 встроенной памяти, оперативная память 4 гигабайта идет. Батарея на 2 дня хватает, 4000 мАч, без проблем. Также тройная камера, основная камера отвечает для качества изображения, вторая камера отвечает при увеличении не теряет качество, третья просто портрет режим и фокус режимы. Просто преимущество этих телефонов, батарейка при сколько, ну, здесь AMOLED-овский дисплей стоит, да, он насыщенный, яркий. И батарейка на, сейчас они доработали этот момент, Samsung, да, батарейка хорошая, ну сколько бы, да, на один день спокойно хватает, раньше не хватало, да. В общем, көрермендер, нанды екен, қытайын телефондар бар. Xiaomi деген сияқты, вообще 80 мың, 70 мың, даже 50 мың теңге тұрған, 60 мың теңге тұратын арзан телефондар бар, Xiaomi деген сияқты. Мына кісілер айтады, жалпы Xiaomi алған дұрыс емес, себебі не үшін? Себебі олар өздеріне жақсы качествода жақсы неде түсіреді екен, ал Қазақстанға арнаған кезде уже запчастары дешевый дейді. Бір рет бұзылып қалса, оны қайтадан жөндеген кезде ол қайтадан, в общем, одноразовый телефон дейді ғой, сондай дейді. В общем, алуға не советуйды. Бірақ әрине бағасы өте қолайлы, көп қолданғандар, жалпы SNG-нің көбісі, бірақ Xiaomi дейді, себебі білмеймін, көбісіне ұнаған шығар, мүмкін ол Россияда оның запчастары оригинал шығар дейсіз, ал бірақ Қазақстанда әлі не советуйды. Себебі жоқ, осы Сулпакты сатып алған кісілер ол қайтадан қайтарып беріп жатыр. Осы күнге қанша клиент деген, соның бәрін қайтарып беріп жатыр. Ал сол бюджетный вариант дейді, жалпы 100 мың теңгеге дейін осы A50 телефон алғандар дұрыс деп санайды, себебі A50-ның өзінің характеристикасы және өзінің бағасына өте лайық екен. Себебі не үшін? Себебі бұның суретке түсіремін десеңіздер, суретке де жақсы түсіреді. 100 мың теңгелік телефон, енді как iPhone сияқты түсірмесе де, бірақ өзінің бағасына, жалпы Instagram-ға фото салғанға және обработка жасағанға өте ыңғайлы. О, міне қараңыздар, қандай режим бар. Иә, әрине тағы бір минусы бар, видеозапись жасаған кезде сәл қиындау болады, стабилизаторы сәл өте төмендеу, сондықтан да не советую дейді ма. Сондықтан да сіздерге айтарымыз, арзан телефон алатын болсаңыз, қазір жалпы SNG-де көпшілік адамдар жатады, сол A50-ді алғандарыңыз дұрыс. 100 мың теңге өзінің бағасына лайық, процессор барлықтары жақсы жұмыс істейді, ешқандай глюк жоқ дегенде болады, енді полигон тез істеу деген нәрсе жоқ қой. Келесі телефон Xiaomi-дан гөрі дейді, Huawei алған дұрыс дейді. Бірақ енді қайақтан білейін, бірақ SNG-дің көпшілігі, SNG-ның блогері бар ғой, Xiaomi-ді өте көп мақтайды. Не үшін екенін білмеймін, бірақ өзім лично қолданып көрген емеспін. Бірақ Қытайдың телефоны Meizu-ды қолданып көрген, бірақ өте жақсы, өз бағасына, өз әдем. Маған ұнайды дегенсің ғой. Қытайдың телефоны Meizu бар, соның сол нормаль. 16S деген. Тоже бюджетный вариант, алсаңыздар болады. Одан кейін қазір бізде Қазақстанда хит болып өзінше таратып жатқан Huawei телефонына келіп отырмық. Міне Huawei туралы айтатын боламыз. Именно осы Huawei-дің ішінде именно қайсысын алғанымыз дұрыс, мынаны ма или P30-ды ма или P30 Pro ма или қайсысы? Өзінің бағасына қараңыздар. Huawei P Smart Z дегені 90 мың теңге тұрады. Мынауда сол телефон, P30 Lite деген бар, ол 100 мың теңгеде, 99-890 теңге. Huawei P30 бар, 250 мың теңге. Бірікші, баратан бірікші, бірікші. Деді бір қызық сурет бір, фон.
көрінеді ма? Ошым, неше түрлі адамдар ол, осы фон қойып кететін. P30, Huawei P30. Жарыттағы, а? Қа, камерасын көрек. На, басқа телефон қарғанда освещениесі онша емес екен. На, телефонды көрек. Тоже 24 мегапиксель. Селфи камера, фронтальная камера с 32 мегапиксель. Тоже нормально. Камера с брака с курика за калай утбат реген сатушна газ. А? Камера на трек качество скидкал, да? Кеткал. Вас на четкий вот, да, ингет фамасунда? В общем, надо лучше. Кто телефон? Сенгі ма сол? Бәлей. В общем, түсініңіздер ғой, да? Бір рет түсіресің, екі рет түсіресің, өзімді қолдан көрген адам бәркен көрсетші. Міне. Чехолдаған есесің бәрі. Тұр, бар тұр соғы. Басында камера нормально түсіреді дейді. А одан кейін уже камерасы уже құлып кетті дейді. Дұрыс түсірмейді дейді. Бұзылып кетеді ғой, қараш, ә? Освещение не, ә? В общем, білейін, Қытайдың телефоны аты Қытай ма? Екінші ама телефон, да, Қытай телефон. Алсаң Samsung алдап қойса. Samsung просто бренд қой. Әрине, әл A50-де шыққандай бір кері 30 естіген жоқ ма өзім жалпы. SNG-ның блогерлері бәрін қарадым, статистикін қарап шықтым. Барлығы A50-де бюджетін өзінің бағасына стоит. Оны алсаң болады деп. Жалпы Samsung компаниясы естеріңіз болса, алдыңғы жылы Huawei, дәл осы Huawei компаниясынан қалып кеткен болатын 2018-де. Лиде бірінші орынға Huawei шығып кеткен болатын. Жалпы сатып смартфонды сатылу жүйесі бойынша. Себебі не үшін? Себебі олардың смартфондары қымбат, ал Huawei-дікі өте арзан. Сондықтан да мына Huawei сатып алатын болды көп адам. И соған байланысты бұған конкурент мақсатында сол A50 телефон шықты. И өзін ақтады A50. Барлық адамдардың өз көңілінен шықты. Бағасына, түсірген камерасына, түсірген видеосына бәрі рызықсыз. А вот, бірақ енді онда бір несі, нюансы барлығы дешевый запчастар. Ал, мынау Huawei P30-да баған айтқанда кері 30 естік мені. Өзіміздің оператор Рауан айтып отыр, что бірінші камера нормальный, да, арғалай уже құлып кетеді. P30-ның минусын да айттық, плюсын да айттық. A50-ді алды. Сонымен екеуін салыстырғанда әрине, мен білмеймін, A50-ді алғандарыңыз дұрыс деп ойлаймын. Сен P30 себебіна өзіңіздің операторың өзі қолданған екен. Сонымен достар, бүгін біз арзан бағада 100 мың теңгеге дейінгі телефондарды айттық. Осы Huawei немесе Samsung қайсын алған дұрыс? Мен сұрақтарыңызға жауап алды деп ойлаймын. Видео ұнаған болса лайк басыңыздар және комментарий жазыңыз. Комментарий не деп жазасыздар? Қандай видео шыққанын қалайсыздар келесі шығарымда? Соны жазып кетіңіздер. Және соған біз обзор жасайтын боламыз. Соны техника обзор жасап, сіздерге пайдалы ақпараттың артықшылығын, кемшілігін бәрін айтатын боламыз. Бүгін сіздерге ұнады деген ойдамын. Сондықтан да келесі шығарылма, келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.